Неге қытайлар ұзақ өмір сүреді? Халық саны бойынша Қытай бірінші орынды алатыны бәріне белгілі. Бұл тек туу көрсеткіші жоғары болуынан емес, мұнда адамдардың ұзақ өмір сүруіне де байланысты. Қытай дәстүрлі медицинасының маманы профессор Ли Цюни жастық пен денсаулықты сақтаудың сырын ашады. Қытай халық медицинасына 2000 жылдан астам уақыт болды. Оның басты теориялық негізі философиялық діни даосизм ағымы. Шығыс медицинасының батыстағыдан айырмашылығы олардың аурудың әу бастан неден пайда болғанын анықтап, алдын ала емдейді. Ал адам өзара бір-бірімен тығыз байланыстағы тұтас жүйе деп қарастырылады. Ал қазіргі ұзақ өмір сүрудің құпиясы неде? Видеоны соңына дейін көріңіз. Естіп білмеген ақпараттары бар. Арнаға тіркеліп, лайк басып, қазақша контентке қолдау білдіре кетіңіз. Оның құпиясы тамақтануда. Ашық аспан елі тұрғындарының ас мәзірі соя, ірі бұршақ, көкөніс, балық, саңырауқұлақ және балдырларға бай. Олар өмірді ұзартуға қалай әсер етеді? Мысалға, сояның құрамында қандағы холестерин мен қант мөлшерін көбейтетін, қысымды реттейтін және арықтауға көмектесетін тағамдық заттар бар. Ал көкөністер ағзаны қажетті минералдық заттармен, дәрумендер және антиоксиданттармен құнарландырады. Балық жоғары сапалы ақуыз бен майлардың керемет қайнар көзі. Одан бөлек А, В2 дәрумендеріне және темір, мырыш, тағы басқа микроэлементтерге бай. Саңырауқұлақ пен балдырлар калориясы төмен әрі ағзаға пайдасы мол. Еңбек және демалыс мерзімі. Ежелгі даос ілімі өлмейтін өмір, іздегенде ұзақ өмір сүру және жұмыс пен демалысты жоспарлау бір-бірімен тығыз байланысты деген. Егер күн тәртібі бұзылса, ішкі құрылыс жұмысы бұзылып, психикалық ауыртқулар болады. Қытайларда күндіз ой, түнде ұйқы деген мәтел бар. Тынышта терең ұйқы барлығына ауадай қажет. Дәл осы түнгі мезгілде бүйрек пен бауырға қажетті энергия түзіледі. Ұйқысыздықпен күресу үшін Қытай дәрігерлері 30-60 грамм қызыл құрманы қайнатып ішуді ұсынады. Әйел адамдар жас қалпын сақтап қалу үшін ас мәзіріне тофу соя сүзбесін, теңіз орам жапырағын және басқа да сілтілі өнімдерді көбірек қосқаны дұрыс. Бұл тағамдар жасушалардың белсенділігін күшейтіп, зат алмасуды арттырып, теріні жылтырда тегіс етеді. Ал сиыр еті, тауық еті, жүгері, сыра секілді қышқыл өнімдерді қысқартқаны дұрыс. Ине-рефлексиялық терапия. Қытай медицинасының теориясына сүйенер болсақ, адамның ішкі құрылысы сыртқы ортамен тығыз байланысты. Ол дененің саулығына, әлеммен байланыс орнатудың сапасына ықпал етеді. Ауру сырқаудың бәрі ағзадағы энергия айналымының бұзылуынан. Оны қалпына келтіруге де ине-рефлексиялық терапиядан асқан әдіс жоқ. Қытайда инсультті, ерте қартаюдың алдын алуды, иммунитетті көтеруді, мезгілік ауруларды түгел инемен емдейді. Өмірлік ұстаным. Заманауи өмір сүру дағдысын стресстік жағдайларсыз мәні жоқтай көрінеді. Бірақ әр жеке адамның оптимистің мүмкіндікке, пессимистің тосқауылға жолығатынын жақсы біледі. Сол себепті алғашқы орташа стресс мотивациялық түрткі болуы мүмкін. Ал ол екінші шектен тыс стресске айналса, зат алмасу үдерісін өзгертіп, әртүрлі ауруларға шалдықтырады. Сондықтан ауру сырқаудан аулақ болғыңыз келсе, оптимист болуыңызды үйреніңіз. Ұзақ ғұмыр кешетіндеріңіз өмірдің әр сәтінен ләззат алып, әлемге позитивтік көзбен қарауды біледі. Ем болсын. Видеоны жақындарыңызбен және достарыңызбен бөлісіңіз. Келесі видеода кездескенше сау саламатта болайық. Ауырмаңыздар. Дендеріңіз сау болсын.